общем, мынандай зат болады ғой. Көбілерің білетін шығарсыңдар, мынау білмейтін адамдар бар деп па. Біз ана немен не бар ғой, каждый постқа барған кезде ше. Ну, түсінді я, в общем, сразу же помню, да? Слышь, без такой мисчи, ну, сила на всякий случай. Вдруг потеряешь. Осы код-то жібере ме сендерге? Видеом көп. Көп постарға барамыз ғой. Постарға барған кезде. На жерде еще автордың атын жазу керек еді. Каждый посттың автордың атын жазу керек еді. Бірақ оны жасайын десем, мынау бір посттың информациясы, осы жерде автордың аты жоқ қой, о жерде не бар? Тек ID бар автордың. Автордың ID бар, бірақ мен автордың ID-ін жазып қоймаймын ғой, мынаның авторы бір деп, мынаның авторы екі деп жүрмеймін ғой. Автордың атын жазу керек. Сол үшін не істеу керек? Мына посттарды алып отқанда еще соған қоса user ID арқылы не істеу керек? Ананы еще юзердің атын алып алу керек, иә? Түсінесің ба? Сол қалай істейді? SQL мен можно қосуға, запроспен қосыпса болады. SQL запроспен. Қалай народ, естеріне ме? Мысалы, кімді жазған кім, үшінші не, пост жазған кім, мен азамат, иә, бір деп тұр, иә. Қандай SQL жазу керек, чтобы осын шығару үшін народ? Бүйтіп жазамын народ, қараңдар. Select all from posts. All демекші, бүйтейікші. Иә, all from posts. Сен түсінесіңдер. Мен бәрі пост алып жатырмын ғой. Каждый постқа еще қосымша адамның аты керек. Where десеңдер, ол мен как будто бір конкретно бір пост алып алғым келіп жатыр, бір айшықсымен. А мен бәрі бүкіл пост аламын, просто каждый посттың қасында еще адамның аты тұрады. ID емес, аты тұру керек. Select name, жақшан ішінде name, from users, where ID team was. Каждый үшін сөйтесің бе? Каждый пост үшін сөйтесің бе? Или болмаса керек. Ол inner запрос деп айтады ғой. Внутренний запрос. Бірақ ондай оңай бар, иә? Или полный users шығарасың ба? Народ, SQL-дің сабағын беріп жіберейік. Усамет? Усамет? Дұрыс па? Users қой. Не пост қой. Select all from posts, left join users on посттың ішіндегі user ID, дұрыс па? Тең users-тың ішіндегі ID, дұрыс па? Сәлемет? Көрейік та. Do you remember these guys? Осыны алады да, и мына жақта мынау. Мынау посттың информациялары ғой, нацбанк, мазбанк, иә? Сол келе жатасыңдар, бүйтіп жұқ, и юзердің информациясы алып кетеді. Бірақ юзерден бізге желательно не этот? Юзердің не все желательно. Left join users on. Юзерс только неймін алатын қалай жазушы еді? Бұлай ма? Осылай ма? Көрек? Осылай ма? Все, все, дұрыс, дұрыс. Оны бетеміз қарында. Мен басымыз немейді. Бүйтіп айтайық. Select users as you name керек емес. Select all from posts. Бүйтсесек постың бәріне. Бастек олам екен. И users-тің тока маған несі керек? Точка name керек. Бастек олам екен. Көрекші? Кажется, бастек олам екен. Кажын жазу керек секілі ол. Или бола ма? Болад, я походу. А, болад екен. Юзерсің тока аты шықты көрінем. Сосын ма? Тек, кәдің постың информациясы и тек name ғана алам юзерсті. Дұрыс ма? Болды онда. Сөйтек, мынаны алайық та, осыны копирайтқа жазып, пока ұмытпай тұрған. Осыны аламызда не істейміз? Тоже бір неге қоссақ? Connect-қа get post деген функция бар ғой менде. Бүкіл постты жинайтын функция бар ғой. Get post сен народ. И search postқа да қоссау керек, кстати. Ну, өздерің қоссасың да, мен get post қояйын. Search post деген народ, ана видеода жасаған. Видеода ана бәрі маған қарандыр видеоларды арасында. Мынаны орнына жасаймын, иә? Мына жерге где категория ID деген қосу керек екен, еще так что бүйтіп салайын. Мынау помните, анау get postты категориямен алуға болады или просто бүкіл постты алуға? Бүкіл постқа мынаны қоя саламын, қарандыр.
Select all from post-ның ордан қойсам, дұрыс па? Иә, дұрыс па? Кәдімгі бүкіл жаңағы юзермен қосып ше. Не келетін шығар көреміз. И нәжірде? Нәжір қойым. Select from post равно users where post-ның ішіндегі категория ID post-ның ішіндегі точка категория ID тең мынандай. Көрек? Steam-а істемеймін. А Steam-а істемеймін десіз? Не істеу керек еще? Индексқа, индекста осын аламыз ғой, get post шақырамыз ғой. Соны тексере салайық индексті. Мына жерде мен get post аламыз ғой, мына жерде міне. Мына посттарды ше. Осын принтер деп көрсе алған, неге тұрған дұрыс па? Индексқа барай. Так, категория ID, user ID, статус и name келеді. Көрдіңдер ма? Мынанікі name азамат, мынанікі name азамат. И мынаның неймі бәкір, последний посттық. Кеп тұрғыз, значит, е? Значит, аламыз да, опа, дейміз да, опа, опа, супер дейміз да, не дейміз? Посттар жүгіріп кересіған кезде, бір жерде, үстіне бірге жасылықшы. Аш, төрт деп па, бірсе. Осы посттың неймі дейсі. Дұрыс па? Неймі дейміз, кен ол, юзер неймі ішіне келеді, ол, юзер неймі келеді. Көрек? Аза, көресің ме? Аза. Бәкір. Автор дейсі аласын әріне жерге. Yes, yes. Guys, yes, yes. Я сендер сіздесіндер оны, обязательно. Мен сендерге көрсетіп атырмын, логикасын. Сендер дизайн өздерсіз. Чай, жазып қойықшы. Кішкентай қылып дейді. Қайда, дата қайда? Дата қайда тұрады? Create that, па? Надо там гасна ма? Тогда бір дифаша сылайық. Ошы лақтырайық, только тоже класс смолы болсын, е? H5 керейміз сонда. Мардан сұрау атыр народ, енді ренжімендер. Осай, стик. Азамат. Білім, нефтем осек, жәрі тұрш. Дұрыс па? Тағы біз не керек па? Дизайн дұрыстап берейін. Сұрақ бар ма, Нұрат? Просто left join мод кетпендер осындай. Мысалы, комментарийда тоже керек болған мүмкін. Комментарий тоже user ID болған ма? Тоже user атын көрсеттің келеді комментарийда. Кім жазыған? Тоже алып шығасындар. Или постта категорияның ID-ін көрсеттің келеді. ID-ін емес категорияның. Категорияның атын көрсеттің келеді. Каждый постқа мына категорияның атын көрсеттің келеді. Мысалы, Қазақстанға мына жерде спорт деп тұратасың мына жерде. Спорт категория жатады деп. Сөзің ба? Сол кездерде left join қолданасыңдар. Yes, yes. Все, видеоны тоқтатам. Екі видео оқып кетті, кешіресіздер.